А далее много интересного. Аида, сөз сенде. Рахмет, Ирина. Қайырлы кеш. Дүйсенбіге келіп түскен ақпараттармен таныстыруды ары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Егер Қазақстанда коронавирус анықталған жағдайда үкімет ойластырып қойған Б жоспары қандай? Коронавирустық инфекция таралған кездегі Б жоспары. Ал вирус таралған 50 елде жүрген 95 мың қазақстандықты үкімет эвакуация жасауы мүмкін бе? Нұрсұлтан мен Алматы бастап бірнеше қалада өткен митингтер басталмай жатып қалай аяқталды. Отпустите меня, не трогайте! Полиция қанша адамды қамады, үкімет рұқсат етілмеген митингке шыққандардың үнін естейме. Бүгіннен бастап тіркелмеген армян нөмірлі көліктерге айыппұл салына бастайма. Әлде бұл мәселені толық шеше алмаған полиция түсіністік танытама. Сіз айтқан сұрақтардың барлығын бірден шешу абай өте қиын. Өте қиын. Қасым Жомарт Тоқаев Қордай ауданында Дұңған диаспорасымен кездесті. Президент ауыл тұрғындарына нені ескертті? Проявлять уважение в том числе и казахскому языку. Күн сайын әлем елдеріне таралып, 3000-ға жуық адамның өмірін қиған коронавируспен күресуге Қазақстан үкіметі де мықтап кірісті. Бетін әрі қылсын, бірақ елде коронавирус анықталған жағдайда үкіметтің ойластырып қойған Б жоспары бар екен. Премьер-министр Асқар Мәмин іс-қимыл алгоритмін ұйымдастыруға дайын болыңыздар деп тапсырма берсе, сыртқы істер министрі жағдай ушықса, вирус таралған елдерден қазақстандықтарды эвакуациялауды ойластырып жатыр. Бүгінде қауіпті инфекция көп тараған 50 елде 95 мың қазақстандық бар екен. Осы уақытқа дейін әлемде COVID-19 дертіне шалдыққан 88 мыңнан аса науқас тіркеліпті. 2 мыңға жуығы соңғы тәулікте жұқтырған. Осылайша жедел қарқынмен таралып жатқан ауру түріне қатты алаңдаған үкіметтегілер келесі қадамды ойластырып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігі басқа мемлекеттермен органдармен бірлесе Қазақстан Республикасында коронавирустық инфекция анықталып таралған кездегі іс-қимыл алгоритм әзірледі. Б жоспары. Алаңдауға негіз бар сияқты. Біртанов Мырза әлемдегі қазіргі жағдайдың картасына кеп таныстырды. Науқастардың 80 мыңы Қытайда, 4 мыңы оңтүстік Кореяда, мыңнан астамы Италияда, 978-і Иранда, тағы жүздегені Жапония мен Сингапурда тіркелген деп отыр. Осы сияқты эпидемиологиялық қаупы жоғары елдерде бүгінде 95 мың қазақстандық бар. Жерлестеріміздің 40 мыңы ақшта, 35 мыңы оңтүстік Кореяда, 5100-і Біріккен Араб Әмірліктерінде, 5000-і Германияда, 3000 жерлесіміз Ұлыбританияда, 1800-і Италияда, 1000-і Францияда. Олардың басым бөлігі студенттер, еңбек мигранттары, шетелдегі мекемелеріміздің қызметкерлері және олардың отбасы мүшелері, туристер мен бизнесмендер. Эпидемиологиялық ахуал ушыққан жағдайда қазақстандық азаматтарды эвакуациялау мәселесі дер кезінде қарастырылатын болады. Сыртқы істер министрі, егер жағдай күрделенсе, қауіпті аймақтан азаматтарымызды қайтаруды бастаймыз деді. Әйтеуір олардың арасында коронавирус жұқтырғандары жоқ. Ал үкімет басшысы Біртанов айтқан Б жоспарын ұйымдастыруға дайын болыңыздар деп қадап тұрып тапсырма берді. Коронавирус инфекциясы таралған елдер үшін транзиттік электрондық туристік визаларды беруді тоқтату қажет. Үшінші, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі осы вирустың жылдан таралып жатқан елдерге тұрақты рейстерді шектесін. Ауру ошағы таралғалы бері Қытайдан 488 қазақстандық эвакуацияланды. Мұнымен қоса жолаушы тасымалдайтын рейстер тоқтатылған. Енді Иран азаматтарына Қазақстанға кіруге тыйым салынбақ. Ал 4000 адам вирус жұқтырған оңтүстік Корея мен әзірше тұрақты әуе рейстері ғана қысқартылып отыр. Асқар Мәмин қазіргі уақытта Қазақстанда вирус жұқтырған адам жоқ деді. Айжан Иманғалиева, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұрсұлтан. Ал жаңа ғана Алматы әуежайына оңтүстік Корея астанасы Сеулден жолаушылар ұшып келді. Барлық адамды арнайы мамандар тексеріп қарсы алды. Елдегі халықаралық әуежайлар бүгіннен бастап барынша күшейтілген бақылау режиміне көшті. Ал Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы намаз оқушыларды мешітке бармауға, ғибадаттарды үйде орындауға шақырып жатыр. Коронавирусқа қарсы сақтық шараларды күшейту үшін адам көп шоғырланған жерлерге бармаған дұрыс дейді мүфтият.
Діни басқарма Қазақстандағы мұсылмандарды тазалық сақтауға өз денсаулықтарын күтуге шақырып арнайы мәлімдеме жасады. Себебі шариғатта адам өзіне де айналасындағы адамдарға да зиян келтірмеу туралы жазылған. Тіпті дін өкілдері жұқпалы дерт жайылмау үшін карантин енгізу қажет екенін хадистерден мысал келтіріп түсіндіруде. Сол үшін діни басқарма ауру белгілері байқалса қоғамдық орындарға мешітке бармауға кеңес берді. Біз әрқашан шариғатымызда айтылғандай адам баласының өміріндегі ең қымбат нәрсе ол оның денсаулығы, оның өмірі. Сондықтан адам баласы әрқашан өзінің сақтық пен денсаулығына мән беру керек. Ал 1 наурыздан бастап барлық жерде сақтық шаралары 4-ші деңгейге көшкен. Теміржол вокзалдары мен автобекеттер, халықаралық әуежайларда санитарлық эпидемиолог мамандар құрамы күшейтілген. Адам жиі шоғырланатын орындарда тазалық құралдары мен арнайы мамандармен қамтамасыз етілуі тиіс. Үкімет тапсырмасы бойынша кафе, мейрамхана, демалыс орындарда тазалыққа барынша мән беруге міндетті. Алматының халықаралық әуежайында шетелдік рейстер қатаң бақылауда. Санитарлық қадағалау мамандары тәулік бойы шетелден келген ұшақтағы әр жолаушыны тексеріп жатыр. Әуежайға дене қызуын анықтайтын үш арнайы құрылғы орнатылған. Бір тәулікте санитарлық мамандардың 11 адамнан құралған екі ауысымы жұмыс істейді. Транзиттік жолаушылар үшін арнайы бөлме дайындалды. Осында кезекші дәрігерлері бар. Ал ауру белгісі анықталған жолаушы бірден қала шетіндегі ауруханаға жіберіледі. Егер қарсылық білдірген адам болса, дәл сол маңда күштік құрылым өкілдері дайын тұр. Санитарлық қадағалау мамандары 12 сағат бойы табыжылмай қызмет етуде. Тіпті тамақтануға арнайы уақыт бөлінбеген. Шетелден келген жолаушылар жүзінде қуаныш байқалады. Барлығында бетперде мен арнайы респиратор бар. Себебі Оңтүстік Корея қауіпті вирус ең көп таралған елдердің бірі. Жарас Ниязбек, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Нұрсұлтан қаласының уақытша ұстау изоляторында азаматтық белсенді Дулат Ағаділ жұмбақ жағдайда көз жұмғаннан кейін Қазақстандағы оппозициялық топтар бірнеше қалада облыс және қала әкімдіктерінің алдында наразылыққа шықты. Белсенділер тобы аталмыш іске қатысты тергеу әділ жүргізілуін және де түрмеде отырған саяси тұтқындарды бостандыққа шығаруды талап етті. Алайда прокуратура рұқсат етілмеген митингке шықпауды алдын ала ескерткен еді. Соған сәйкес полиция 80-ге жуық белсендіні ұстап әкетті. Жексенбі күні Алматының Назарбаев, Ганди, Сәтбаев, Желтоқсан, Абай көшелері ара кідік жабылып қозғалыс тоқтатылды. Полиция қызметкерлері жаяу жүргіншілердің жолын бөгеп, тәуелсіздік монументі жанындағы алаңға аяқ бастырмады. Ал азаматтық белсенді Дулат Ағаділдің қазасына байланысты митингке шықпақ болғандар шеттерінен ұсталып жатты. Рұқсат етілмеген митингке келгендер Дулат Ағаділдің өлімі оған қауіпсіздік қамтамасыз етілмеудің салдары деп санайды. Белсенділер саяси көзқарастары үшін қудалауды, қысым көрсетуді тоқтату керек. Сондай-ақ заң бұзушылықтарға жауапкершілікті күшейтіп, әділ тәуелсіз сот жүйесін құру керек деген пікірде. Заранее всех превентивно задержали. Белсенділердің барлығын митингке шықпай жатып үйлерінен ұстап алып кетті. Кеше менің де үйіме полиция келді. Маған жақындарым үйге келме дегеннен кейін басқа жерге қонып, бүгін міне алаңға шықтым. Наразылық шарасына қатысуға келген актриса Гүлнәр Селбаеваны да тәртіп сақшылары республика алаңынан ұстап алып кетті. Дәл осындай наразылық шаралары Нұрсұлтан, Шымкент, Ақтөбе қалаларында да өтті. Нұрсұлтанда қалалық әкімдікке беттеген 30-ға жуық белсендінің қолында түрлі плакаттар мен Ағаділдің суреті болды. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев бүгін үкімет отырысынан кейін 80-ге жуық азамат ішкі істер органдарына әкетілгенін, алайда көбі профилактикалық әңгімеден кейін босатылғанын хабарлады. Ал 4 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Төртеуі оған әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Біреуіне айыппұл салынды, үшеуі әкімшілік қамауға алынды. Екі адам полицияға қарсылық көрсеткені, біреуі рұқсат етілмеген митинг ұйымдастырғаны үшін қамалды. Айта кету керек, әубаста митинг үндеген белсенділердің көбі үйінен ұзамай-ақ ұсталды. Ал прокуратура мен полиция бұл митингтерге ресми рұқсат болмаған дегенді көп қайталады. Жанар Жолтаева, Айжан Иманғалиева, Рената Бұлхайыров, Информбюро. Елімізде шетелден әкелінген көліктерді бір айдың ішінде бір реттік тәртіппен уақытша тіркеу уақыты аяқталды. Алайда президент Қасым Жомарт Тоқаев рұқсат берген 30 күннің ішінде Қазақстанға, Армения мен Қырғызстаннан әкелінген көліктерді тек 10 шақтысы ғана уақытша тіркеуге тұрған. Ал тіркеуден өткен автомобильдің басым бөлігі Ресейден жеткізілген екен. Үкімет басындағылар болса, уақытша тіркеудің күні бітсе де, уақытша тіркелмеген мыңдаған көлікке қатысты шешімді әлі қабылдай алмай отыр.
Президент Касым Жомарт Токаевтың шетелден әкелген көлігі бар адамдар бірінші наурызға дейін кедендік баж салығымен утилизация алымын төлеп көлікті алдымен уақытша кейін тұрақты тіркеуден өткізу қажет. Немесе көлікті Қазақстан аумағынан шығаруға тиіс деген тапсырма берген еді. Бірақ үкімет бұл істі ұйымдастыра алмады. Уақытша тіркеуге берілген бір айдың ішінде сары нөмірді ел бойынша тек 10 шақты көлік қана алған. Басым бөлігі биліктің мұндай шешіміне қарсы шығып, қайта қарауды талап етті. Біз ол Евросоюзда қандай долгор болып жатқан, не болып жатқан білмеймін. Елбасы бар, президентіміз бар. Не шаруамызды шешіп, осы машинаны учетқа қоюға. Төлейтін біздің ақшамыз жоқ. Қазір мені апарып қамап атып тастады. Күні кешеде ақтөбелік жүргізушілер шетелдік нөмірі бар көліктердің мәселесін шешіп беруді сұрап, облыстық әкімдіктің алдында тағы да жиналды. Бұл жолы жиналғандардың шағымын Ақтөбе облыс әкімінің орынбасары Марат Тоғжанов тыңдады. Шенді уақытша тіркеудің уақыты аяқталса да, нақты шешімнің шықпағанын айтып, халықтан ойлануға уақыт беруін сұрады. Бүгінгі күні енді өздерің білесіздер, Қасым Жомарт Кемелұлы Қазақстан Республикасы президенті үкіметке тапсырма берген болатын. Бұл мәселе болған. Манағы сіз айтқан сұрақтардың барлығын бірден шешу абай өте қиын. Өте қиын. Сондықтан да бұл енді уақыт керек қой бұның барлығына. Ал қазір Ішкі істер министрлігі Евразия экономикалық одағы аумағынан әкелінген көліктерді тіркеуге қатысты екі түрлі жағдай қарастырып жатқанын айтқан еді. Ол бүгінгі күнге дейін ел аумағына кіріп үлгерген шетелдік көліктерді шығынсыз алғашқы тіркеуге қою болса, екіншісі уақытша тіркеуге төленетін төлемдердің уақытын бір жылға созу. Алайда бұл екі нұсқа да әзірге ұсыныс ретінде қаралуда. Ресми орындар әлі нақты шешім қабылдаған жоқ. Жанар Хужанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Қасым Жомарт Тоқаев Қордайдағы қақтығысқа контрабандамен айналысқан қос қылмыстық топ кінәлі деді. Президенттің айтуынша жылдар бойы шекарада көлеңкелі кәсіптің көрігін қыздырған екі топ арасында жанжал шығып, жаппай төбелеске ұласқан. Соның салдарынан 11 адам қаза тауып отыр. Мемлекет басшысы Қордайға іссапары кезінде Қаракемер және Сортөбе елді мекендерінің тұрғындарымен кездесіп, мәселелерін тыңдады. Ауыл ақсақалдары алдымен жаппай төбелесте болған жастар істі болып кетпесе екен деген тілектерін жеткізді. Президент осы қайғылы оқиға ел беделіне нұқсан келтіргенін айтып, барлық кінәлілер жазаланады деді. Сондай-ақ жергілікті билік өкілдері дүнген кәсіпкерлерінен ұдайы пара алып келгенін айтты. Сөзінше бұл мемлекеттік қызметкерлерге деген халық сенімін азайтады. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев дүнген диаспорасына қазақ тіліне құрметпен қарау керектігін айтты. Проявлять уважение, в том числе и к казахскому языку. Балаларды оқыту керек. Біздің еліміздің әнұраны бар, нышандары бар, тіліміз бар. Соларды құрметтеуіміз керек, бәріміз. И дети ваши должны изучать и казахский язык, естественно, должны знать русский язык, естественно, должны знать дунганский язык, ваш родной язык. Қазақстанда 609 ауыл қауіпті аймақта. Биыл да солтүстік және шығыс жақ тасқын судың ортасында қалатын аймақтар ретінде аталып отыр. Ал құтқарушылар ең қиын жағдайларға да дайынбыз дейді, бірақ қыс аяқталса да үйіліп тұрған омбы қарды ешкім тазалауға асықпайтын көрінеді. Үш жыл бұрын су тасқыннан зардап шегіп, бүкіл дүние мүлкінен айырылған жүздеген азаматтың бірі Светлана Воробьева, Петропавлдың іргесіндегі Былғары зауыт ауданының тұрғыны, қар күртеріп, Есіл өзені тасса үйлерді су шайып кетеме деп алаңдайды. Қазірдің өзінде мал мүлкін түгендеп, ендігі аптада қауіпсіз жаққа көшуді жоспарлап отыр. Сөзінше биылғы жылы көшелерді қардан тазартуға техника бірде бір рет келмепті. Соған қарағанда жергілікті билік үш жыл бұрынғы тасқыннан сабақ алмаған сияқты дейді. Көшедегі қарды биылғы қыста бірақ рет шығарды. Оның өзі қыс басталған кезде 2 ай бұрын. Сол үшін қорқамыз. Қар еріп, Есіл тасайтын болса, үйлеріміз тағы суға кетеді. Былғары зауыт ауданында тау-тау болып үйілген, қар әлі көп, көріп тұрсаңыздар, адам бойына дейін жетіп қалған, бірақ бүгінгі күнге дейін бірде бір қар тазалайтын техника көрінбейді. Төтенше жағдай мамандары қауіпті аймаққа енген ауылдардағы қалың қарды жуық арада тазалап бітіру керек дейді. Өйткені биыл қар үш есе көп жауған. Үш трекл бар. Ол трекілді не деген сөз? Ол суда да өтетін, сазда да өтетін. Су бататын болса суға, оған көмек біздің балалары келеді, спасатель дейді ғой, құтқарушылар. Сонда мында лодкалар бар, қазвот деген.
Көктемгі тасқынға сақадай саймыз деген мамандар десе де күннің күрт жылынуын үреймен күтетіндерін айтады. Солтүстік аймақтағы Алтай ауданы мен Петропавл қаласындағы қауіп төнген аймақтарға келесі аптадан бастап техника мен құтқарушылар жөнелтіле бастайды. Біз аса қауіпті Есіл өзенінен және Селеті өзенінен күтіп отырмыз. Селеті су қоймасының су жинау аумағында былтырғы жылдымен салыстырғанда қардың мөлшері екесеге көп болып отыр. Мамандарда елдің солтүстігінде көктемгі тасқын наурыз айының соңында басталады деген болжам бар. Руслан Жасланұлы, Қуан Абдрахманов, Информ бюро, Петропавл. Шымкентте ескі көпқабатты тұрғын үйлердің қасбеті жаңартылып жатыр. Әкімдіктегілердің айтуынша, қолға алынған бұл бастама кәсіпкерлердің кәдесі екен. Яғни қаланың меценаттары өз қалталарынан қомақты қаржы шығарып, 41 үйдің сыртқы келбетін қазіргі заманға сай етіп жөндеп жатыр. Биыл республикадағы үшінші мегаполис Шымкент қаласы тамыды елдердің мәдени астанасы болып бекітілген. Осыған орай, қазір шаһарды көріктендіру және көгалдандыруға көптеп көңіл бөлініп отыр. Бұған кәсіпкерлерді күтпеген жерден ұсыныс беріп, кәдесі жасапты. Қазір жаңғырту жұмыстарының қарқыны жақсы. Сыртын полистирол деген материалман, утепленесі бар материалман қаптап жатырмыз. Барлық меценаттар қаламыздағы осы жұмысқа өте атсалысып, үйлердің барлықтарының шырайлығын келтіріп жатыр. Сөйтіп, оңтүстік тұстағы қалаға кіреберіс қақпасынан бастап тұрғын үйлердің қасбеті жаңғыртылып жатыр. Республика даңғылы бойындағы 41 көп қабатты үй көріктендірілуде. 60 жылдан бері жөндеу көрмеген ғимараттар жөнге келтірілетін болды деген қала басшысы кәсіпкерлердің бұл жомарттығын қолдайды. Бұл кәсіпкерлердің жасаған үлкен қадамы. Патриотизм өз қаласына деген сүйіспеншілігін меценаттар осылай білдіріп жатыр. Осындай қадам жасап атсалысуға барлығын шақырамын. Бұл еріктілер жылындағы еріктінің ерлігі деп білемін. Республика даңғылы бойынан Қонаев гүлзарына дейінгі аралықта жүргізіліп жатқан бұл жаңғырту жұмыстарын әкімнің өзі бақылап қайтты. Осындай көріктендіру жұмысын көгалдандыру мен ұштастыру керек деген қала басшысы барша шымкенттіктерді сенбілікке шақырды. Бүгін таңда Қаратау ауданында 2000 астам тал егілді. Бірінші тал өздеріңіз білесіздер, таңертең болдыңыздар, Назарбаев көшесінде егілді 1000 тал, екінші тал осы ЖКХ бекітілген жер. Әкім Мұрат Айтеновтың айтуынша, алда бұндай абаттандыру ісіне ауқымды ден қойылмақшы екен. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Шымкент. Тікелей эфирде Информбюро. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев 8 наурыздағы әйелдердің халықаралық мерекесіне арналған салтанатты жиын мен Нұр-Сұлтан қаласындағы концертті өткізбейтінін жазды. Бұл қадам әлемге жайылған қауіпті вирустан сақтану мақсатында қауіпсіздік үшін жасалыпты. Осыны хабарлаған президент өзінің Twitter парақшасында әйелдер қауымына ізгі тілегін де жеткізген. Ал Шымкентте қаржы пирамидасының құрбандары Қасым Жомарт Тоқаевтан көмек сұрайды. Қомақты қаражатын былай қойып, көлігі мен баспанасынан айырылғандар президенттен қол ұшын беруді өтініп отыр. Сенімге кіріп, миллиондаған қаржыны алып кеткендерге қатысты қандай әрекет жасалып жатқаннан мүлде бейхабармыз деген салымшылар бүгін күш құрылымдарын қандай да бір түсінік беруді талап етті. Қомақты қаржысы құмға сіңгендей күй кешкен жұрттың бұл жолы 50 шақтысы жиналды. Байымыз деп барымыздан айрылдық деген олар қазір сарыбайымға салындық дейді. Тек өздері ғана емес, дос-жаран туған туысында тартқан тұрғындар бұлай тақырға отырамыз деп ойламадық деп отыр. Бірі жедел несие рәсімдесе, бірі көлігін сатқан, ал енді бірі тіпті баспанасында тәрк етіп тәуекел етіпті. Тоқаев мырза, сіз жәрдем бермесеңіз бұл жерде ешкім шеше алмайды. Органдар да шешетін шығар, бірақ білмеймін қалай шешеттерін. Әр семья күніге үйінде жанжал болып жатыр. Жылтырақ жарнамаға желіккен жұрт 300 мың теңгеден бастап салым салғандарын айтады. Сөйтіп бірнеше ай бойы белгілі бір пайызын алып пайдаға кенелген кезімізде болды дейді. Бірақ қалың қауымнан қаптап ақша жинағандар бірақ күнде бәрімізді тақырға отырғызып кетті дейді. Бастапқыда 300 салдым, одан кейін туған туысқандардың арқасынан болады салуға дегеннен кейін салып отырдық. Күйеуіміз екеуміз 2,5 миллион салдық. Баспанадан баз кешіп, ақшасынан айрылған жұртты полицейлер сабырға шақыруға тырысты. Олар қаржы пирамидасын құру бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеліп жатқанын айтады. Қазір бұл іске қатысы бар 2 адам қамауда екен. Ал пирамидаға тігілген 65 көлік пен 15 баспана анықталған. Бұдан басқа да мүліктер тәркіленген. Эсте ломбардтың директоры және 24 ломбардтың директорлары Шымкент филиалдарын қазір таңда қамауға алынды. Эстет ломбард бойынша қазір 50-60 санды адам бар арызданған. 24 ломбард бойынша 300-дің үстінде арызданушы бар.
Ал гарант 24 ломбард пен выгодный займ қаржы пирамидаларын негізін қалаушылар Ақтөбе мен Молдаваның Кишинев қаласында ұсталған. Полицейлер Жамбулат Есіркеев пен Аслан Мырзабековтың тұтқындалғанын ресми растады. Ақтөбеден Орынбор, Орынбордан Мәскеу, Мәскеуден Кишинев қаласына өтіп үлгерген. Гарант 24 ломбард басшысын қазір елге қайтару мәселесі қарастырылып жатыр. Аты шулы іс бойынша бүгінге дейін 16 күдік ұсталған. Тағы 9-ы іздестірілуде. Нұрболат Жаңабекұлы, Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Шымкент. Самұрық қазына қоры отандық тауар өндірушілермен 35 миллиард теңгенің келісім шартын жасасты. Меморандумға қол қою рәсімі қазақстандық кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған Самұрық бизнес форумында өтті. Ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов кәсіпкерлерге жетістіктермен бөлісіп қана қоймай, қормен бірге қалайша табыс табуға болатынын айтып берді. Бәсекелі ортаның аясын кеңейту үшін соңғы 2 жылда Самұрық қазына бір көзден мемлекеттік сатып алуды 22 есеге төмендеткен. Қордың игілігін мыңдаған отандық бизнес өкілдері көріп отыр. За счет этого в конкурентную среду. 2 жыл бұрын бір көзде мемлекеттік сатып алу 90% құраған еді. Ал бүгінде 650 миллиард теңгенің мемлекеттік сатып алулары бәсекелі ортаға берілді. 13 мыңдай шағын бизнес оған тікелей қол жеткізуге мүмкіндік алды. Ал біздің компания осының арқасында 40 миллиард теңге үнемдеді. Қазіргідей әлем экономикасына тауар өндіру әлде қайда төмендеуі мүмкін дейді үкімет басшысы. Бұл бизнестегі бәсекелестік ортаға да қауіп төндіріп, өндірістің тежеуіне әкеп соқтырады. Осы орайда Асқар Мамин отандық кәсіпорындарының жұмысын жандандырып, оларға қолдау білдіруге шақырды. Самұрық қазына қоры ел экономикасына айтарлықтай үлес қосып келеді. Сатып алу көлемі жыл сайын 4 триллион теңгеге дейін жетеді. Осы жетістікті ішкі өнімді дамытуға бағыттауымыз қажет. Мұнымен қоса Самұрық қазына сырттан келетін тауарларға талдау жаса бизнес өкілдеріне осындай тауарларды өз елімізде өндіруге шақырды. Ал мұндай жобалар офтай келісім шарт негізінде қолдау таппақ. Бұл дегеніміз бизнес пен қор арасындағы ұзақ мерзімді келісім. Мұндай офтай келісім шарттар бизнесті қаржыландыруда сенімді кепіл болмақ. Осы уақытқа дейін 915 миллиард теңгенің келісім шарты жасалып, 2000-нан аса жұмыс орындары ашылған. Ал форум соңында Самұрық қазына қоры жергілікті кәсіпкерлермен 35 миллиард теңге меморандумына қол қойды. Айжан Иманғалиева, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсултан. Көктем келісімен көңіл күй көтеріліп, айнала гүлденіп, табиғаттың түрлі түсті бояулары адамдарды өз қолымен туынды жасауға, қолөнермен айналысуға шабыттандырады. Шығармашылықты дамытып, ойлаған іске асырғысы келген алматылықтар енді Леонардо Хобби гипермаркетінің көмегіне жүгіне алады. Әр адам сүйіктісін тауып, оның қырсырын игеруге тырысады. Ол қолдан жасалған әдемі хат, тоқылған құрақ көрпе, жапсырмалы моншақтардан салынған сурет, үшті пазлдардан құрастырылған мүсінше немесе бисерден тоқылған білезік болуы мүмкін. Жаныңызға жылулық сыйлайтын мұндай іске қажетті керек жарақтың барлығын Леонардо желісінен табуға болады. Сондай-ақ дүкен сөрелеріндегі тауарлар мен компанияның сайты арқылы таныса аласыз. Сіз бос уақытыңызды жақсы өткізу үшін балаңыздың жетілуіне, үй ішіңіздің жайлылығы және декоры туралы жаңа идеяларды бізден таба аласыз. Біздің үлкен ассортиментіміз сіздің шығармашылық жобаларыңызды іске асыруға көмектеседі. Дүкендегі көркем сурет, қолөнер, аспаздық ісі, флористика, мүсіндеуге арналған мыңдаған тауарлардан көз сүрінеді. Хобби гипермаркеттер Алматыдағы Мегапарк және Нұрсұлтандағы Мега Силквей сауда ойын сауық орталықтарында орналасқан. Бұл дүкенде сонша керек және пайдалы заттар табам деп ойламадым. Көп деген тауарлар туралы мен осы дүкеннен білдім. Барлық заттарды қолмен ұстап көруге болатын маған өте қатты ұнады. Консультант сарапшылар өте ақ жарқын, әрқашан көмекке келуге дайын. Леонардо дүкендер желісінде қызықты байқаулар мен түрлі акциялар жиі өткізіліп тұрады. Сатып алушылар үшін жеңілдіктер мен сыйлық сертификаттар да қарастырылған. Леонардоға шабыттану үшін, пайдалы сыйлықтар алу үшін және де көтеріңкі көңіл күймен қайту үшін келіңіздер. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Ал Алматыда Смол сауда желісі 8-ші наурыз қыз келіншектер мерекесі қарсаңында барлық тауарға жаппай жеңілдіктер ұйымдастырып жатыр. Жеңілдік маусымы мереке күндері еліміздің барлық аймақтарында жалғаспақ.
смол дүкендер желісі өткізіп жатқан жеңілдіктер сатып алушылардың қаржысы мен уақытын үнемдеуге арналады. Мереке күндері ең жоғары сұранысқа өнімдерді арзан бағаға сатып алуға болады. Оның ішінде көктем гүлдері раушан, қызғалдақ, орхидея бар. Оған қоса тәтті шоколад пен кәмпиттер және балалар ойыншықтарына да жеңілдік жасалады. Смол сауда желісі жеңілдіктер маусымын Алматыдан өзге Павлодар, Тараз және Нұрсұлтанда ұйымдастырып жатыр. Сауда желісі мамандары бұл әсіресе ер адамдар үшін өте тиімді деп отыр. Біз мереке күндері өз тұтынушыларымызды қуантқымыз келді. Әсіресе ер адамдар үшін өте тиімді. Олардың қалтасындағы қаржысын үнемдеуге мүмкіндік бар. Бүгінге осы ақпараттармен таныстырған Ирина Евгеньева және Аида Боранбай. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.